Бұл жаңа жүйе даун аутизм және жеке жүйесі неврологиялық ауытқу бар балалардың ой өрісін дамытуға арналған. Оны отандық инклюзивті білім беру орталығы пәкістандық мамандармен бірлесіп әзірлепті. Қазіргі таңда орталықта білім алып жатқан ерекше жеткіншектер осы жоба бойынша оқытылып жатыр. Дополненная реальность, которая помогает детям с ограниченными возможностями. Мұнда жеткіншектер жазуды да үйренеді. Аталған бағдарламада әр баланың дерегі сақталады. Сол арқылы әр қайсының жеткен жетістігін бақылауға болады. Олар жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Балалардың ойынға қызығушылығы жоғары. Аталған әлеуметтік жобадан бөлек басқа да өнертапқыштар өз жұмыстарын таныстырды. Медицина саласындағы жаңа технологиялар мен оқу жүйесіндегі өзге де жаңашылықтарын көпшілік назарына ұсынды. Технология аймағы қалада екінші рет ашылған Go Viral фестивалі аясында жұмыс істеп отыр. Фестиваль жылдан жылға кеңейіп келеді. Шараның аясында шетелден келген сарапшылар өз тәжірибелерімен бөліседі. Біз бұл фестивальді медиа, бизнес және мәдениет саласында тәжірибе алмасатын алаңға айналдыруды көздеп отырмыз. Go Viral фестиваліне 2000-нан аса азамат қатысты. Былтыр олардың қатары 2 есе аз болған. Бүгін бастау алған халықаралық шара 3 күнге созылады. Перизат Көмекбайқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.